Ол дүкеннің алдына қайта келді. Ішінен шетел әуені естіледі. Сатушы қыз дүниеден түңілген кейіппен далаға қарап отыр. Кенет көзі балаға түсті де, жұдырығын түйіп қабағын шытты. Бір сағаттан астам уақыт дүкен маңын төңіректеп жүрген ол сезікті көрінсе керек. Бала бұрылып көп қабатты үй жаққа беттеді. Жанары жасаурап, дүние тұманданып кеткен. Ақырын байқатпай, маңдайын сүрткен болып көзін сипап алды. Есіл дерті аяғының астында. Ақша іздеп келе жатыр. Егер 20 теңге тауып алса, әпкесіне телефон шалатынын, егер 100 теңге тапса, ешкімнің көмегінсіз ауылға жететінін біледі. Сондықтан жеңгесінің көзін ала бере көшеге шығып ақша іздейді. Әрине, ақша бар дүниеде оны жоғалтатын адамдар да болады. Ал әлдекімнің жоғалтқан нәрсесін біреу тауып алып жатпай ма? Баланы ақша іздеуге шығарған осы ой. Бірақ арнайы іздеген зат табыла қойшымеді. Ол екінші қабатқа көтеріліп, қоңырауды баспастан бұрын тың-тыңдады. Тыныш тәрізді. Маржанның да, жеңгесінің де дауысы шықпайды. Ұйықтап жатыр мекен. Ол қызыл түймені басуға оқталған саусағын тарта қойды. Ұйықтап жатса, шатақ болады деп ойлады ол. Қалқиған құлағын есікке жапсырып тағы тың-тыңдады. Ұрысқанда жер жебіріне жететін жеңгесінен қатты қорқатын. Ағасына ауылға апарып тасташы деуге де батылы бармайды. Бөтендігін әкесінің басқалығын көрсетіп жатыр деп өкпелетіндей көрінеді. Ол ауылды қатты сағынған. Шомылғаннан кейін бірнеше күн балық састатын көлінде жартастан секіруге батпайтын досы серікті де, әсіресе көмбеге нан пісіріп, бір шөкім болып отыратын мамасын сағынған. Өзім кінәлімін деп күбірледі. Қайдан ғана Алматыдағы ағама барамын деп, бай балам шығардым десеңші, күнде құлақ етін жей берген соң, мамасы автобусқа салып әкеліп тастады. Байғұс мамасын жеңгесі бір күнде де қондырмай, келген күні қайтарған. Орын жоқ, онсыз да ауатар. Маржанға зиян деді жеңгесі. Ал ағасы, онда кешкі автобусқа үлгеріп кет деген. Мамасы қайтып кеткен. Жол бойы армандаған суына да түскен жоқ. Туған кезінде бір көріп жете алмай жүрген маржанды да мауқын басып көтермеді. Баланың көзіне жас үйірілген. Ауылға жетсем енді қайтып ешқайда кетпеймін деп шешті ол. Бар арманы ағасының қасында жүріп машина жөндегенді үйрену еді. Келгелі жұмысына бір барған жоқ. Ал мамасы есіл дерті темір реті келсе қасыңа алып жүріп көрсетерсің деген кетерінде. Ағасы ыр жиып басын езеген. Содан кейін ұмытып кетті ме үнсіз. Есіне салуға тағы да ыңғайсызданады. Әкеміз бөлек болған соң, менің қызымды баққысы жоқ деп өкпелейме деп қорғады. Ал ол маржанды жанындай жақсы көреді. Ағасын жоқ, алдымен әпкесін, содан соң маржанды жақсы көреді. Ал мамам ше, деп ойлайды ол. Мамасы есіне түскенде, көзі қайта жасаурап, егі кеңсем деген. Біреу-міреу көріп қалмасын деп, алақанымен жасын сүртіп, мұрнын тартты. Бағаналы бері сүйініп тұрған тас қабырғадан денесі тітіркеніп кетті, бірақ әдейілеп жабыса түсті де сырғып барып отырды. Үйдің ішінен дыбыс шықпайды. Бір жаққа кетіп қалды мекен, маржан жыласын деп ойлады ол. Содан соң кіремін, әлде тағы ақша іздеп келсем бекен деп бір ойлады. Оқтала беріп қайта отырды. Қарны шұрқырап ашып барады. Оның үстіне көзі де қызарып кеткен шығар. Ол демін ішіне тартып, тың-тыңдады. Тым-тырыс. Үлкен үйдің ішінен қыбыр еткен дыбыс шықпайды. Көзіне қайта жас тығылды. Манағы дүкенші қыз есіне түсті. Телефоныңызбен әпкеме звандасам бола ма? Қатты керек болып тұр деді. Десеше, көз алдына қабағын қарс түйген сары қыз елестеді. 20 теңгең бар ма бала? Ол орнынан сүйретіліп тұрып далаға беттеген. Ақша іздеу керек. 20 теңгесіз ешкім телефонмен сөйлестірмейді. Ал далада шілденің аптап ыстығы болатын.